мырзалар, Алматы қаласына қош келдіңіздер. Жергілікті уақыт 11 сағат 11 минут. Сырттағы ауа температурасы 10 градус жылы. Өтінеміз, белгілеріңізді атпаңыздар және есік ашылғанша орындарыңыздан тұрмаңыздар. Жүк сөреңізді ашар алдында бастарыңызды, заттарыңызды түсіріп алмау үшін сақ болыңыздар. Шығар алдында байқап қараңыздар, заттарыңыз қалып қоймасын. Эйр Астана әуе компаниясын таңдап, бізбен сапар шеккеніңізге алғыс білдіреміз. Келесіде амандықпен саулықта кездесейік. Дамы и господа, добро пожаловать в Алматы. Местное время 11 часов 11 минут. Температура воздуха 10 градусов выше нуля. Просим вас не расстегивать ремни безопасности и не вставать со своих мест до полной остановки воздушного судна. Будьте осторожны при открытии багажных полок во избежание непредвиденного падения багажа. Пожалуйста, не забывайте свои вещи в салоне. Спасибо, что вы воспользовались услугами авиакомпании Эйр Астана. Будем рады видеть вас вновь. Ladies and gentlemen, welcome to Almaty.